Сәлем қыздар, сіздермен бірге арайлым өте дәмді тауық аяқтарын маринадтаймыз. Жақсылап жуылған тауық етіне майонез және кетчуп қосамыз. Дәміне қарай тұз және қара бұрыш сепеміз. Чеснок және укропты салып, жақсылап араластырамыз. Сонымен біздің маринадымыз дайын қыздар. Пергамент қағазын төсеп, тауықтарды орналастырып, 180 градуста 1 сағатта пісіріп аламыз. Гарнирге картофель по-деревенскийді ұсындым. Жасалу жолын төменге жазып кететін боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Видео ұнаса лүпіл басуды ұмытпаңыз. Сақтап алсаңыз кез келген комментарий қалдарыңыз ас болсын.